Уа Алла Тағалам, жүрегімізді иман және Құран нұрымен нұрландыр. Алла Тағалам, бізді өз кеңшілігімен байыта көр, бізді арлы құлдарыңның қатарынан ете көр. Уа Раббым, жүректерімізді безендір һәм бейнемізді көркемде. Уа Раббым, өзіңнен пана сұраймын, біздің санамызды зерек ете көр, әрі сол зеректікпен жақсылыққа жетуімізді нәсіп ете көр. Уа Раббым, мені әрдайым өзіңнің тура жолыңа бағытта, өзіңе бағыттамайтын жолды маған көрсетпе. Уа Раббым, шығыс пен батыстың арасын қалай алыстатқан болсаң, менің де күнәларымнан солай алыстата көр. Уа Раббым, бізге берген нығметтеріңді одан сайын арттыра түсуіңді тілейтін, әрі бір өзіңе бас иетін құлдарың болуымызға септігін тигізетін шүкірлік нәсіп еткейсің. Уа Раббым, сен мені өзімнен жақсырақ білесің, өзіңе алып баратын ізгі істерді маған нәсіп ете көр.